unsuitable sentence. Yani unsuitable sentence, reading comprehension. Yani bu soraktar kançalıkta okuğanın, kançalıkta okuğan tüsüngenin tekseretin soraktar. Unsuitable degen kıyısınsız söylem. Yani 5 söylem beriledi. 1, 2, 3, 4. Жауаптарында мінеке А1, 2, 3, 4, 5. Және мына параграфқа сай емес, мына параграфтан тыс сөйлемді табу керек екенбіз. Сөйтіп, read a paragraph and odd the sentence out. Сол қисынсыз сөйлемді табыңыз дейді. Яғни ауытқып тұрған сөйлемді табыңыз. Сөйтіп, аударып көрейік. It is common for a liquid, yani сұйық затқа, to turn into vapor when heated. Ыстқан кезде сұйық зат буға айналу өте нормально. Сөйтіп, it is less common for a solid substance, яғни қатты затқа, to turn directly into a vapor. Directly, яғни қатты нәрсе газға айналуы ықтималдығы өте аз, without ever going through a liquid stage, яғни суға айналмастан бірден буға айналу ықтималдығы аз. The best known, яғни less common деп тұр, өте сирек кездесетін. Мінекей, the best known example of this, latter process is solid carbon dioxide. Solid carbon dioxide, яғни қышқыл газ, қышқыл оттегі қышқыл газ, solid қатты түрде, which has the appearance of cloudy ice. Cloudy ice, яғни оның түрі қандай? Бұлтты мұз деп тұр. When this is heated, бұны ыстқан кезде, мына cloudy ice-ті ыстқан кезде, it does not turn into liquid. Бірден не емес, сұйыққа айналмайды, сонда мұз, бірақ газға айналады екен, тура буға айналады екен. Indeed, бесінші не? Сөйлем, indeed, шынымен де, nuclear reactions, ядролық реакциялар, involving certain solid substances are highly complex and unpredictable. Яғни, бесінші сөйлемде бізде бірден ядролық реакциялар туралы айтып кетті. Бұл, мұна жалпы айтылған, оның алдындағы айтылған заттан, мәліметтен ауытқып тұр. Сондықтан біз бесінші сөйлемді белгілеуіміз керек. This sentence is odd one out. Сөйтіп, Е нұсқасын белгілейміз. Бұл тек қана Е болмайды, кейде А нұсқасы. Бірінші сөйлем ауытқып тұрады, кейде екінші сөйлем, кейде үшінші, төртінші сөйлемде болуы мүмкін. Соған дайын болыңыздар. Бұл ешқандай да заңдылығы жоқ. Кезі келген сөйлем жалпы қалған сөйлемдердің мағынасынан, темасынан ауытқуы мүмкін. Соны сезе білу керек, түсіне білу керек. Келесі. Графикалық суреттер, мына жерде process description, яғни процесті сипаттау суреттер. Сіздерге графика беріледі, сол графика, мысалы, process diagram, диаграмма берілді, ненің диаграммасы, process of making bricks, кірпіш жасаудың процесі берілген, және оның сатылары, мысалы, бірінші несі қадамы clay, digger takes the clay, жерді, глинаны алады, одан кейін мына metal grid-тан өткізіп, фильтрден roller арқылы арғарай өткізеді екен. Үшінші сатыда не бар? Sand және water. Құм мен су қойылады екен, соған қосылып, және екі түр бар. Мына жерде ore деп тұр. Ore. Немен кесу мүмкін? Wire cut-мен кесу мүмкін? Формаға, немесе маутқа, формачкаларға қойып, солай да кірпіш істеу мүмкін. Келесі саты drying oven, құрғату. Құрғату 24-48 сағат арасында орын алады екен. Одан кейін, құрғатылғаннан кейін, kiln деген жерге апарады екен. Kiln'да 200 градус пен 980 градус арасында сақталады. Одан кейін келесіге high temperature, яғни 870 және 1300 градусқа дейін температураға қояды екен. Содан кейін cooling chamber деген, яғни мына жерде суықтату несіне, отсегіне қояды екен. 48 мен 72 сағат арасында сақтайды. Сақтағаннан кейін, барлығын дайындағаннан кейін, келесі packaging, яғни пакеттеу, дұрыс тасымалдауға дайындау саттан өтеді екен. И соңғы сатысы, соны кез келген көлікпен, камаз болсын, машина болсын, пароход болсын, пойыз болсын, оны deliver, яғни жеткізу деген. Сөйтіп, мына осындай қанша саты болды? 1, 2, мынаны қосу 3, формаларға құю 4, 5 құрғату, одан кейін үлкен температураға 6, суықтандыру 7, packaging 8, 9 саттан өтеді екен. Сөйтіп, біздің сұрағымызға келейік. Сұрағымызда не деп тұр? Choose the true statement according to the diagram. Байқаңыздар, true деп тұр, яғни дұрыс мәлімет. Мына берілген диаграмма бойынша дұрыс мәліметті табыңыз деп тұр. Бұл кезде false statement, немесе wrong statement сұрауы мүмкін, соған назар аударыңыздар. Кейден керісінше мәлімет сұрайды. Дұрыс емес, мынаған сай емес, айтылмаған, көрсетілмеген нәрсені табыңыз деп тұруы мүмкін. Сондықтан соған мұқият болыңыздар. Мына жерде тапсырмамызда true деп тұр. Демек, дұрыс мәліметті табамыз. In the drying oven, the bricks are heated up to 1300 degrees Celsius. Яғни, 1300 градусқа дейін ыстады екен. Қайда? Drying oven-да. Кірпіштерді drying oven-да 1300 градусқа дейін ыстады екен. Drying oven мінекей. Drying oven мына жерде. Бірақ мына жерде бізге ешқандай ысту жоқ. Тек қана мерзімі берілген. Күту мерзімі. 24 пен 48 сағат. Яғни, 2 күннен және одан да көп, бірнеше күн сақтайды екен. Мына айтылған 1300 градус деген ол мына жерде екен, мінекей. 1300 градус. Демек, бұл мәлімет дұрыс емес. Оны өшіріп тастаймыз. Бізге керегі true, яғни дұрыс мәлімет керек. Екіншісі, the production of bricks starts from the digging up of clay. Яғни, мына индустрия, яғни кірпіш жасау индустриясы, процесі неден басталады екен? Digging up from the digging up of clay. Бізде дәл осы digger, экскаватор, digs up the clay. Мынау clay. Яғни жерді қазады, сол жерді одан кейін кірпішке айналдырады, су құяды, құм қосады, формаларға, анау мынау, соның барлығы бұл дұрыс болып табылады. Сөйтіп, мынаны белгілейік. Қалғандарын тексеру үшін қалғандарды оқып шығайық. There are 12 stages in the process. 12, 12 саты дейді. Бізде болса, жаңа санап шықтық, 9 ғана саты бар, stage бар. Сөйтіп, мынауда дұрыс емес болып шықты. The bricks are kept in a cooling chamber for one day. Яғни 24 сағат. Бізде сағаттап айтылған. Сөйтіп, мына one day-ді сағатқа айналдыруымыз керек. 24 сағат. In a cooling chamber. Cooling chamber, мінекей. Cooling chamber, бірақ бір сағат емес, бір күн емес. 48 сағат пен 72 сағат арасында сақталу керек деді. Яғни 48 сағат минимум на жерде 2 күн. Өткені бір күнде 24 сағат, бұл болса 48 сағат. Яғни бұл да дұрыс емес болып шықты. One day емес, 2 days and more болса дұрыс болатын еді. Мал дұрыс емес. Оны өшіріп тастаймыз. The mixture, нұсқасы. The mixture is turned into bricks first by placing into mold and then using a wire cut. Яғни, мына жерде, мына микстурды, яғни, мына clay, және роллермен құйылған sand және water, мынаның барлығын қосқанда, мына микстур шығады. Одан кейін форма, яғни, кірпіштердің формасы, мінекей мынау, немесе мынау, деп тұр. Әуелі дейді, moldқа құйылады, одан кейін wire cutterмен кесіледі деп тұр. Бұл дұрыс емес. Өйткені, мына жерде бізде or деген сөз бар. Екі түрі бар, екі амалы бар дейді. Формаға құюдың екі формасы бар, екі жолы бар. Біріншісі wire мен cut, кесу, немесе формачкаларға құю деген екі жол. Я ананы, я мынаны таңдайды. Екінші бірден кейін екіншіні қолдану, ол дұрыс емес. Өйткені кірпішті екі рет кескен, екі форма құйған дұрыс емес. Бұл да дұрыс емес болып шықты. Сөйтіп, Б біздікі дұрыс болып шықты. Осындай сұрақтар Б деңгейіне жатады, яғни орташа деңгейді, қатты да қиын емес. Сіздер оңай істей аласыз деп ойлаймын, өйткені бірінші турда осындай сұрақтарды көбінесе дұрыс жауап берді оқушылар. Сізге де сәттілік тілеймін. Енді мына сұрақ әрине шықпайды, мынаған ұқсас сұрақтар шығады. Мысалы, гидроэлектростанцияның жұмысы, мысалы, жел электростанциясы дегенде соның жұмысы, или басқа да процестер, сол басқа таблицалар болуы мүмкін, бір нелер салыстырмалы, нелер таблицалар шығуы мүмкін, соның барлығын дұрыс түсіне білу. Яғни суретке қарап, прогресс диаграмма чарттарға қарап, дұрыс мәлімет шығара білу, дұрыс анализ жасай білу қабілетті зерттейміз. Келесі. Мінекей. Analysis of information in graphs, tables, diagrams, charts. Яғни жаңағыдай таблица графиктерді дұрыс анализ жасап, талдай біліп, сол жерден дұрыс мәлімет шығара білу қабілетті анықтаймыз. Use the diagram деп тұр, яғни мына диаграмма берілген, мына жері тамғалы горч. Тамғалы горч, Қазақстандағы тамғалы жері бар. Сол жерде нелерге, үңгірлерде, тастарда осында суреттер бейнеленген. Суреттер бейнеленген, яғни sun heads, осындай нелер бар, күн тәрізді адамдар бар, zoomorphic, неге, жануарға ұқсас адамдар бар, солардың суреттер бар. Nomadic subject, мысалы, мынау қаза, мынау шаңырақ деген суреттер бейнеленген. Hunters, archers, бұлар аңшылар, horsemen, ат айдаушылар, және warriors, әскерлер, cattle, sheep сияқты мынау, мысалы, қой және сиыр, horses, camels дегендер, және deer, aurochs, оның алдындағы, және complex engraving. Бұл уже күрделі суреттер, мысалы, уже әдемілетіп сурет салған, уже бізге жақын ғасырларда, мінекей, modern age-те. Сөйтіп, бізде мына таблицаның несі берілген, анықтамасы берілген, сипаттамасы берілген. The table shows the Tamgali Gorge rock art, яғни петроглифтер. Мыналардың аты петроглиф, яғни тастарға салынған суреттер петроглиф дейді. Petroglyphs and changing patterns of local life during 5 distinct periods from the second half of the 2nd millennium BC to the beginning of the 20th century ED. Яғни мінеки 1, 2, 3, 4, 5 кезеңдер берілген, периодтар берілген. Мынаның аты middle, так, middle bronze, late bronze, iron age, middle age және modern age берілген 5 кезең. Содан бастап қандай суреттер салынған? Мысалы, cattle мен sheep мына неден басталып, екінші кезең және үшінші кезеңге дейін жалғасқан екен, бірақ соңғы кезеңде, 5-ші кезеңде уже салынбаған екен тастарға. Соның несінде, мысалы, себебінде анықтауға болады мына неден, таблицадан, егер сондай сұрақ шығып қалса. Сөйтіп, over 5000 petroglyphs include such images as solar deities, zoomorphic beings, nomadic life, people, wide range of animals деген. Яғни мына атаулар барлығы бейнеленген екен. Келесі сұраққа көшейік. Сұрақтың өзіне көшейік, мінекей. Не деп тұр? Find the correct statement about the ages. Find the correct statement about the ages. Яғни мына жерде дұрыс мәліметті табыңыз деп тұр. Көтерейін. Correct statement. Яғни дұрыс мәлімет. Дұрыс мәлімет, мінекей. The modern age lasted longer than the middle age. Екінші, the iron age was shorter than the middle age. C. The Middle Bronze Age lasted as long as the Late Bronze Age. D. The Late Bronze Age was shorter than the Modern. And E. The Middle Age lasted as long as the Iron Age. Сөйтіп, мына жерде біздің түсінгенімізше салыстырмалы түрде мәлімет сұрап тұр. Қайсы дұрыс салыстырма берілген дейді, қайсында. Сөйтіп, мына жерде біз мыналардың несін шығаруымыз керек. Сандарын шығаруымыз. Мысалы, Middle Age Bronze 16 мен 12-ші ғасырдың, біздің ғасырға дейінгі ғасырлардың несінде жалғасқан. Яғни бұлай 16-тан 12 аламыз, 4 ғасыр екен. Late Bronze Age 12-ден 8-ші ғасырға дейін, біздің ғасырға дейін, біздің заманымызға дейін. Ол да 4 болып шықты, 12-ден 8-ді аламыз, 4. Iron Age 8-ші ғасыр мен біздің заманымыздың 6-шы ғасырға дейін, яғни 8-ге 6 қосамыз 14 ғасыр екен. Мына Iron Age темір кезең екен. Және Middle Age 6-шы ғасыр мен 17-ші ғасырдың арасында болған екен, орта ғасыр. Сөйтіп 17-ден 6 аламыз, 11 ғасыр болып шықты. Және Modern Age 17 мен 20 арасында, яғни 3 ғасыр. Сөйтіп ғасырлардың несін ұзақтығын таптық. 4, 4, 14, 11, 3. Енді біздің нелерімізге келейік. Қаншалықты қайсы дұрыс берілген екен? Correct деп тұр. The modern age мынау, lasted longer than the middle. Longer, яғни middle-ға қарағанда ұзағырақ болды. Middle бізде 11, мынау бізде 3. Бұл дұрыс емес. Өшіреміз. 2. The Iron Age, на ортасында 14 деген Iron Age was shorter than the middle. Shorter бола алмайды, өйткені 14 ең ұзақ мерзім екен. Бұл да дұрыс емес. Қандай болса да, қандай мерзіммен салыстырса да, бұл дұрыс емес болшады, өйткені 14 максималды. Shorter бола алмайды, longer болады. 3. The Middle Bronze Age. Middle Bronze Age, мінекей мынау біріншісі. Lasted as long as the late bronze age. No, late bronze age. То есть middle bronze бен late bronze екеуде бірдей ұзақтығы бар дейді. Дұрыс. 4 ғасыр, значит, мынау дұрыс болып шығады. The late bronze age was shorter than modern bronze. Late bronze, мінекей 4 ғасыр, shorter than modern age. Modern age бізде 3 ғасыр. 3-тен аз емес, сондықтан бұл short емес, longer болу керек еді. Бұл да дұрыс емес. Және соңғы the middle age, мінекей 4, middle age lasted as long as the iron age. Iron бізде 14, middle 11. Олар бірдей емес. Арасында 3 ғасыр бар екен. Сөйтіп C нұсқасын белгіледік. Бұл осындай сияқты нелерді, график, чарт, диаграммаларды дұрыс талдай білу, анализін жасай білу қабілетін зерттейтін сұрақ. Бұл C деңгейіне де жатуы мүмкін. Егер де қатты күрделі бір сурет болса, график болса, немесе B деңгейіне жатуы мүмкін. Ол уже нелердің, құрастырушылардың өздері білетін жұмысы. Келесі. Соңғы форматымыз, 20-ші формат, logical deduction деп тұр. Logical deduction, яғни логикалық қисынды дедукция тәсілі, немесе reasoning, critical reasoning, критикалық ойлау қабілеті, және inference, тұжырымдау. Яғни сізге бір нәрселер беріледі, сол сөздерден тұжырым жасау, дұрыс қисынды логикалық тұжырым жасау қабілетін зерттейтін. Бұл, яғни логиканы, екіншіден қаншалықты түсінгеніңізді зерттейді. Қаншалықты ағылшын тілін меңгергеніңізді анықтайды. Яғни, егер де дұрыс түсінбесеңіздер, демек, мына сұраққа жауап бере алмайсыздар деген. Яғни, бұның логикасын да түсіне алмайсыз деген сөз. Сондықтан мұнда ағылшын тілінде дұрыс жетік меңгеру керек, және де логика тұрғыдан дұрыс ойлай білу керек. Екі қабілетті тексеретін сұрақ. Сөйтіп, мынау сияқты сұрақтарда мында не беріліп тұр? Read its sentences and answer the following question. Мына сөйлемдер оқып, мына сұраққа жауап беріңіз. Сұрағымыз: Who among the following lives in Turksib district? Turksib ауданында мыналардан қайсы өмір сүретінін табуымыз керек. Бұл математикаға ұқсайды, бірақ математикалық сауаттылық деген не бар, бағыт бар. Соған ұқсас бір сұрақ, бірақ бұл ағылшын тілінде. Яғни, мұнда логика да керек. Соған қоса ағылшын тілінде жетік меңгеріп шығу керек. Сөйтіп, who among the following lives in Turksib district? София, Майя, Айгерім, Амалия, немесе Лиза ма? Қайсын табу керек. Енді осындай сияқты сұрақтарды осылай шешеді. Яғни, мына жерде таблица сызу керек. Мына жерде бізде екі нәрсе берілген, қараңыздар, 5 Bisael, 5 women, Sofia, Aygerim, Maya, Amalia, Janya, Liza, Bisu, live in 5 different districts of Almaty city. Almaty қаласының 5 ауданында тұрады екен. Мына 5 әйел. Бостандық ауданы, Ауезов ауданы, Алатау, Медеу және Түрксіб ауданы. Түрксіб ауданы. Сөйтіп, оларды табу керек, қайда тұратын. Бұл бірінші не шарт. Екіншісі табатын нәрсе. They are engaged in 5 different occupations. Яғни олардың 5 түрлі нелер бар. Кәсіптер бар екен. Біріншісі bank employee, яғни банк жұмыскер, банкта жұмыс істейді екен. Екіншісі актриса, actress. Үшіншісі мұғалім екен, teacher. Төртіншісі shop owner, дүкен иесі, өзінің дүкені бар екен. Және бесіншісі гид, туризмде жасайтын гид кәдімгідей жол сілтеуші. Сөйтіп, бізде неше шарт берілді? 5 шарт берілді. Сол 5 шартты оқып шығып, біз мыналарды табалады екенбіз. Қандай сұрақ келсе де, мысалы, Лизаны сұраса да табаламыз, Софияны сұраса да, Айгерімді сұраса да, бәрін табаламыз, егерде сол нені таблицаны сыза білсек, дұрыс сыза білсек. Сөйтіп, бұл жерде тек қана логика керек. Оны жазамыз. Бірінші, Айгерім. Айгерім. На жерге жазамыз. Айгерім is a bank employee. Bank employee living in Awezov district. Яғни bank employee, ол бізде банкта жұмыс істейді екен, банк және Ауезов ауданында тұрады екен. Ауезов ауданы. Мына жерде occupation, мына жерде district деп жазамыз, district. Мына жерде persons, немесе women. Былай. Сөйтіп, келесі. София owns a bookshop, яғни оның өзінің несі бар, дүкені бар, кітап сататын дүкені бар, Бостандық ауданында. Бірақ, although, бірақ, she does not live in Бостандық. Бірақ, Бостандық ауданында дүкені болғанымен, өзі Бостандықта тұрмайды екен. Яғни, оның несі бар? Shop owner, shop деп қояқ. Shop owner. Бірақ мына жер әлі белгісіз. Окей, пока что белгісіз. Қайда тұратыны? Дистрикті белгісіз. 3. Liza's house is in Alatau district. Лиза деп жазайық. Лизаның үйі, яғни ол қай жерде тұрады? Алатау. Алатау тұрады екен, мінекей мына жерге Алатау деп жазамыз. Алатау. She is not a guide. Яғни ол гайд емес. Демек, бізде гайд, Лиза гайд болмаса, Айгерімді гайд емес, ол банк employee, Софияда shop owner. Лиза гайд болмаса, бізде қалғаны кім? Майя мен Амалия. Майя и Амалия. Сөйтіп, Лиза бізде гайд я мынау шығады, я мынау болып шығады. Майя яда Амалия болып шығады. Өйткені Лиза бола алмайды. Соны табамыз қазір. Лизаның тек қана Алатауда тұратын таптық. Келесі шарт, төртінші. The teacher, Майя мұғалім екен, lives in Bostandik district. Вот, мына жерде уже көбірек подсказка беріп тұр. Майямыз бізде мұғалім екен. Teacher. Және ол қай жерде тұрады? In Bostandik district. Аха, мынау Бостандық. Бостандықта тұрады екен. Сөйтіп, жаңағыдай, гайд бізде, Амалия деп едік қой. Сөйтіп, teacherді таптық. Сөйтіп, Майя teacher болып шықты. Демек, Амалия бізде гайд екен. Мынаны өшіреміз. Майя teacher, гайд. Сөйтіп, соңғы қалған Лизаның несі, жұмысы не болып шығады? Bank employee, actress. Өткен, teacherді таптық, shop ownerді таптық, гайдті таптық, bank employee таптық. Актриса ғана қалды. Лиза бізде актриса екен. Actress. Окей? Мына таптық. Енді бізде не қалды? Софияның және Амалияның тұратын аудандары. Оны 5-ші шарттан таба аламыз. The guide does not live in Turksib district. Яғни, guide, гидіміз бізде Түрксиб ауданында тұрмайды екен. Does not live. Мұқият болыңыздар. Яғни, Түрксиб бізде guide кім? Амалия. Оныкі Түрксиб болмайды. Түрксиб демекки неде? Софияда. Түрксиб. Софияның тұратын аудан екен. Демек, Амалия бізде Медеу ауданы. Медеу ауданы. Соңғы алған аудан Медеу. Сөйтіп біз барлығын қойғаннан кейін соңғы алған Медеу ауданы, оны Амалияға жазамыз. Енді сұрағымызға келейік. Оралайық. Who among the following lives in Turksib district? Turksib ауданында тұратын кім? Мыналардан София ма, Майя ма, Айгерім ба, Амалия ма? Бізде Turksib мына жерде. Ол бізде София. Оның жұмысын сұраса да жауап беретін едік. Shop owner. Оны и так та жазған екен. Бірақ София бізде Turksibті. Сөйтіп біз А нұсқасын белгілейміз. Осындай сұрақтар көп болады. Екінші турдан бастап, үшінші турға да жалғасады. Әлде кездестіресіздер. Бұл нені тексеретін, қаншалықты білетініңізді, меңгергеніңізді тілді, және логиканы қаншалықты қолдана алатыныңызды зерттейтін, тексеретін сұрақ түрі. Сөйтіп, маған дайын болыңыздар. Бұл қиын, С деңгейіне жататын сұрақ формат. Сөйтіп, осымен біздің форматымыз, сабағымыз тамамдалды. Сізге сәттілік тілеймін. Дұрыстап дайындалыңыздар, қош болыңыздар.